армисдар. Ахихат жалғыз дейді. Десек те, бүгінгі күрмеу көп тіршілікке қарап, бұған күмәнмен қарайсың. Я, әр адамның өз ахихаты бар. Армисдар, эфирде жаңа форматтағы ток-шоу «Астарлы ахихат». Махаббат жасқа қарамайды. Десек те, жас айырмашылығы үлкен некелер, жұптар үнемі қоғамның қызу назарында. Айтқандай ақ, таяуда Кентауда 14 жас өзінен үлкен әйелмен тағдыр қосқан Абдулланың тағдыры қоғамда қызу талқыланып жатыр. Неге? Астарын ақтарып көрейік. Алдымен әдеттегідей экранға назар аударыңыздар. Қазақтың қыздары осындай болу керек қой, пысық болу керек. Мен әйелімін оңтүстік Шымкент қаласы, Түркістан облысы, Кентау районынан оңтүстіктің қыздары осындай болу керек қой. Шымкенттің қыздары зың-зың деп бекер айтпаған ғой. Міне, менің өзім әйелім зың-зың, өзі де зың-зың. Мінекей, осы видеоны түсіріп тұрған жігіт, бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз Абдолла. Кентаудан арнайы келіп отыр, дұғыл қошеметпен барлығымыз бірге қарсы алсақ. Абдолла, төрлетіңіз. Абдолла, қалай осы танымал болып кеттіңіз? Енді үйленіп, танысып, әйелімен әлеуметтік желіде танысқам. Жобас шамамен бір ай сөйлесу жүрдік. Кездеспей, е? Кездеспей, е. Одан кейін номерін алдым, звондап, WhatsApp-пен звондап, видеозвонокпен сөйлесіп, сөйтіп жүрдік. Сосын Кентауға неғып келісіп екеміз. Алматыға келді. Алматыға келді, жұмыс бабымен, өзің туысқандарына келді. Кездестік, неғадық... Бір-бірлеріңізді қашан, қай жерде көрдіңіздер, көзбе-көз? Алматыда. Алматыда. Осы жерде. Өйткен мен өзім жұмысым өш жерге оғандықтан. Алматыдан кездесіп. Ал енді сезім жөнінде айтсақ, қашан жүрек дұрсылдей бастады? Негізі көрмей жатып бастайғарын. Өйткені көрмей жатып не оғын. Сезім жағынып, сөйлесіп, жақыныңа қожа, бір-бірімізге бауыры басып дегендей. Жылы сөзімен сонда бауырап алды ғой, е? Мысалға, ерекше қасиеттері мені жүрегімді бауырап алған, мұна бір айтқан даналығы болып деп айталасыз ба? Енді негізі көп, енді қарапайымдығы, жаңағы, адам керекшілігі. Бұрын ешкімге айтпаған сырларыңызды, құпияларыңызды жаздыңыз ба? Жазған, е, жазған. Ол кісі де сондай құпияларын, сырларын ашты ма сізге? Бүгімізге, е, басынан бәрін келісіп, басынан бәрін шешу оған. Қашан сөз салдыңыз? Сөйттікті біз келді, сосын жұмысымды уақытша тоқтатып қойдым да, негіз Кентауға кетіп қойдым. Бірге тұрдық. Сосын жақындарымен танысып, әпкелерімен танысып, неғып жақындарақ ұйымдастырып, өзіміз. Сонымен той болды ғой. Қазір енді тойымызды бір көріп алайық, одан кейін әңгімеміз жалғастырамыз. Жарайды ма? Қымбатты көрермендер, экранға назар аударсаңыздар. Дәл осы видео ғаламторда пайда болды-ау деймі, е? Ғаламторда, е. Оны өздеріңіз жүктедіңіздер ме, жоқ қалай? Жоқ, өйткені өзіміз бізге тойға келген қонақтардың өзіміз ойлап отырмыз. Одан кейін қызу талқылау басталды. Сонда нені талқылап жатыр? Енді халық бәрі неше түрлі пікір айтады. Біреуісі шоу деп айтты, екіншісі хайп дейміз, сол үшін, ақша үшін деп айтты, неғада. Сол қалықтың бір кішкентай бөлігі сіздің туыстарыңыз. Олардың көзқарасы қандай болды?
Сізге батасын берді ма? Я үлкен кісілердің батасын алып, екі жақтың келісімен. Шалқасынан құлаған ешқандай апаттай болмады ма? Ойбай не істеп атсын деген? Құпия болмаса айтыңызшы, әйеліңіз өзіңізден қанша жас үлкен? Енді менен 14 қо? 14 жас, е? Сіздің атанаңыз, о кісінің атаналар сіздерге қарсылық білдірмеді ма? Болады ғой, кейбірлер айтады, сен менің балам басын айналып апсың елем қай деп, ондай ешқандай. Нағыз махаббат болды деп айтпақшысыз. А бұрын сізде қыздармен жүрдіңіз ба? Неше қызбен жүрдіңіз? Енді шыны керек, я жүрмедім десем өтірік айтқан болдым. Жүрдім. Сонда қазіргі бүгінгі әйеліңіздің ана қыздармен салыстырғандағы артықшылығы қалай ол сізді баурап алды өзіне? Өйткен айтып отырмын ғой, қалай айтсам, біз не істесек те үйде де қазіріміз үшін ақырасып істейміз. Мен оны қолдаймын, ол мені қолдайды керек кезде, мысалы үшін үйде болады ғой үйде. Мен жынданып орыс керіс болатын. Құмбатты сарапшылар, сіздердің ойларыңыз қалай? Жалпы махаббат жасқа қарамай деп айтсақ та қанша дегенмен осы бір жұп қызу талқылану үстінде екен. Егер әйелі 14 жас үлкен болса, сонда әйелге мұның үйленген біздің сынауға жалпы құқымыз бар ма? Ол дұрыс па, бұрыс па? Ерлер қауымы не деп ойлайды екен? Қабақтарыңызды қатты түйіп алған сияқтысыздар. Әркім өзі білетін заман қазір. Баяғы заманда ондай болмайтын. Махаббат дегенге жалпы қазақ қандай көзқараспен қарап еді деген басынан келу керек бұл жерге. Қазақ қазір махаббат жасқа қарамайды, махаббат жасқа қарамайды, сылтау ғой ол. Шын мәнінде қазақ айтқан махаббат деген биіктік бар, ынтазарлық деген бар, құмарлық деген бар, ғашықтық деген бар. Оның бәрінің әрқайсысының өзінің заңдылығы болған көне заманда. Содан кейін ата-ана үлкен кісілер қарап отырып, кімді кімге қосу керек екенін құдаласу деген болған. Бесік құда, бел құда, белдегі болмай жатқан затқа құда болған әрбірденген, тектілігін таныған. Сол кезде айтқан, ей, жалғұйрығы қаба деп жабыдан айғыр салмаңыз дейді. Қалың малы арзан деп жаманнан қатын алмаңыз дейді. Жаман деген плохой деген сөз емес қой. Кешіріңіз, кешіріңіз әріптес, сіз қазір тақырыпты өзгертіп атсыз. Тыңдап алыңыз. Енді бұзық өзіне сұ ұрпақ үшін үйленген шығарсың. Ұрпақ сүйем деп ойлайсың. Өзіңе жаңағы орысша айтқанда достойный дейді ғой. Құлыңды жоғары көтеретін, әулетіңді, шежіреңді жалғастыратын ұрпақ туып береді деп ойлайсың ба? Онда ойласаң, олай шешім қабылдап, оған көзің жетіп тұрса, дұрыс ала бер. Жоқ, мен сізге былай айтайын. Мен оны шеше алмаймын, міне сіз шеше алмайсыз, мына отырған халық шеше алмайды. Жоқ, оны шешейін деп тұрған жоқ. Мен сені өзіңе сұрақ қойып отырмын, бауырым. Құдай берсе, мысалы. Иә, әлгі дұрыс айтасың, Құдай берсе, анау айтады, Құдайдың берем десе баласы жоқ па, көпті алам десе шамасы жоқ па деген қазақтың сөзі бар. Сен оны өзің біл деп отырмын мен. Мен саған ештеңе айтпаймын. Ой, жаман қатын алдың, жақсы қатын алдың. Өзің шешім қабылдаған екенсің, енді ұрпақ үшін үйленген шығарсың. Адам үйленер кезде ұрпағын ойламай ма бірінші? Мысалы, жаман қатын дегенде ол жаман деп біреуді әлі көрген жоқпын мен, оғызды. Интернеттен де қараған жоқпын, әйтеуір ел шулап кетті ғой. Егер оған сенімің бар ма? Ертең әулетіңнің туын қанша әйеліңіздің жасы қазір? Үлкен келген кісіге келгенде қаншада жасы әйелі? Қазір 42. Енді организм деген нәрсе бар. 42-де, иә? Енді әйелдер қауымы білетін шығар, 42-де. Енді соны сұрап отырмын мен. Мен мына нәрсеге таң қаламын. 15 42-де әйелі көтеріп бала туа алады. Ондай белсенділігі болады. Жоқ, бала туатын тумайтын жұмысым жоқ, бірақ енді әйелің 42-де, сен қаншадасың? Мен 27-де. 27-28, сен 30-ға толмаған баласың ба сонда? Иә. 12 мүшең сау ма? Сау. Жұмыс істейсің? Жұмыс істеймін. Сонда махаббат деген нәрсемен үйлендім деп тұрсың ба? Мен мысалға сенбеймін. Неге сенбейсің? Мен сізге айтатын қазір... Әйеліңнің жағдайы болмады. Елдің аузына ешкім қақпақ болмайды. Жоқ, мен саған аузыма қақпақ бол деп атқан жоқ. Мен саған сұрап отырмын, әйеліңнің осында жағдайы бар ма Алматыда? Үйі бір демесі бар ма? Мен сізге айтатын, мен дүние үшін, или ақша үшін үйленген жоқпын. Мен сенбеймін мынандай нәрсеге. Мен өз басым мысалға, мен сенбеймін және қарсымын. Еркек адам өзіңнен 15 жас әйелге. Мен көз алдыма да елестете алмаймын. Сіз сенбесеңіз, сіз ол өз еркіңіз ғой. Сізге ешкім бұяқта зақым. Енді ғашық болған шығар, ал сезім болған шығар, үйленген шығар. Онда тұрған несі бар, айтыңызшы. Мен мына жігітке жаңа мен сөзінен ұқтым, маған әңгімесінде айтты. Мен әйеліммен ақылдасып шешемін. Әр нәрсеге әйелімнің ақылы қажет деп отырды. Қажет. Бұл жігітке махаббат емес, бұл жігітке ақылшы адам керек болған ғой. Сосын жасы үлкен адам алған. Мынандай нәрсе айтайын аға. Бір нәрсе де солай. Мен осы жігіттердің өзім той организаторы болып істеймін, продюсерлік қызмет атқарамын да сол өңірде, оңтүстік Қазақстан облысында. Маған тойын беретін кезде мен бұлардың жас айырмашылығы бар екенін білген де жоқпын. Ол жағына әңгіме туындаған жоқ. Той бітті, ертесіне сағат таңғы алтыдан бастап маған қоңыраулар, смстер келе бастады. Осыншама жас айырмашылық.
неге сен осындай дәрежеге жеткіздің ба, неге басқасын білмедің деген сұрақтар туындады, маған да келді. Жаңа сіз айтып отырсыз, байлық дейсіз, анау дейсіз, мынау дейсіз. Сосын мен кешкісін бардым үйіне, сен не себепті үйлендің, не мақсатпен үйлендің деп сұрақ қойдым. Мен бұл бәрі мән жайды білем, мен үлкен екен білем, ешқандай жағдай жоқ екен білем. Бірінші мақсатым мен екі баланың әкесіз өсірмейін дедім. Екі балаға... Екі баласы бар ма? Екі балаға әкелік қамқорлық тәрбие берейін деп сол мақсатпен үйлендім. Әрмен қарай болашақта ұл қыздарымыз болса, мен қарсы емеспін. Ол екі баланың өзінің әкесі бар емес пе? Ол екі баланың өзінің әкесі бар емес пе таптырған? А, бар осы қақты жібекен сол. Мен ойлаймын, маңыз азамат осы жігіт, мен бас емін сізге. Екі баласы мен сіз осы әйелді алғаныңызға кез келген еркектің қолынан келмейтін мәрттікті жасап отқан еркек. Мен бас ем сізге тұрып, міне. Аты кім еді мына баланың? Молодец. Абдулла мырза, ол еркектердің шовинистердің сөзіне қарамай қойыңыз. Бірақ ұлтыңа ұнайтын қылық жасадың ба, жасамадың ба, мен айтамаймын. Мен біреудің тағдырынан кесіп айтамаймын, бірақ мен жоғары жағынан, егер осы жерде отыратын болатын болса, біздің қазақтың ұлт, біз шежірелі ұлтпыз. Сен енді біреудің баласын бағып отыр екенсің, біреудің баласы деп ойламай шығарсың, өзің балам деп жүрген шығарсың, бірақ сен оны, енді оның шежіресін білмейсің ғой. Ертең жарайды, осы өмір өтер, уақыт келер, ол балада бой жетер, ер жетер, қыз ба, ұл ма ол? Екі ұл бар. Вот, екі ұлға келін алып бересің. Жарайды, бірер минуттан кейін біздің студиямызға Қанат Күлдің өзі келіп қосылатын болады. Ал қазір шағын жарнама. Қымбатты көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Өзінен 14 жас кіші жігітке тұрмысқа шыққан келіншектің алдын ала құрған жоспары. 44 жастағы келіншекті жар етіп алған жас жігіт бұл қадамға не үшін барды? Ал өзінен 13 жас кіші қызға үйренген жігіт кәмелетке толмаған қызды алған үшін жауапқа тартыла ма? Махаббат жасқа қарамайды деп отбасын құрған жұптар астарлы ақиқатта. Енді сен ренжіме, ана келіншегің келін көңіліне келіп қалар, келіншегің келмей тұрып бір сөз есіме түсіп қалды. Болуы мүмкін емес. Кінә бір жақты болды, мүмкін емес шаруа. Мен соны айтайын дедім. Кінә бір жақты болды, мүмкін емес. Кінә кімнен мысалға? Қазақтар, неге ұлдар майдаланып бара жатырмыз? Неге шапалақтылы? Бұл астарлы ақиқат бағдарламасы және біздің студиямызда бүгін Абдулла мырза Кентаудан арнайы келіп отыр. Дұқыл қошемет. Абдулла. Сен ренжіме, ана келіншегің келін көңіліне келіп қалар, келіншегің келмей тұрып бір сөз есіме түсіп қалды. 90-ға келген ғой енді әйелі. Сонан сұрапты, қалай қарттықтан қорықпайсыз ба әйеліңізден? Қартайды ғой десе айтты дейді, қарттықтан қорықпаймын. 90-ымды жастанымда қорқып тұрғам жоқ, бірақ 90-ға келген әйелдің қасына жатудан қорқып тұрмын деп айтты. Со жағына абай бол, айналайын. Өзің салмақ жүрегіңе түспесін дегенім ғой. Абдулла, айтыңызшы, төсек рахатына келетін болсақ, бұрынғы қыздарыңыз, олар жас болған шығар, дәл қазір айырмасы бар ма? Төсек рахаты қай жерде сізге қызығырақ, күштірек? Ойбай, мынау қоятын сұрақ па? Иә. Бұл қоятын сұрақ дегенде жауырды, жаба тоққан мен жан қалмайды. Ол өте маңызды, өткен жұптардың да шын мәнінде айырылыс болуының үлкен негізі болуы мүмкін. Сіз ұялып тұрған шығарсыз, бірақ мен ұялып тұрған жоқ, мен ашығын айтайын, 100% көңілмен шығады. Иә. Не дегенде қазір гормондардың деңгейі, мысалы 25-тегі жігітпен 35-тегі әйелдің екеуінің гормоналдық деңгейі бірдей болады екен. Сондықтан арасында 12-15 жас үлкен әйел болса, екеуіңіздің төсек рахатына әбден жетістеген кәміл сенім бар. Бірақ 10 жас, 12 жас, 15 жас үлкен әйелдер қазір қалада бәрі тұрып атайды. Біреуінің некесі бар, біреуінің некесі. Негізі қоғамда бар ғой. Қоғамда бар, мен өзімде өзім. Жігіттер үлкен әйелдермен жүргенде... Екі жаңағы қызға, екі қыз деп айтайыншы. Жалпы еркектердің агрессияшыл болуының себеп салдарды. Агрессияшыл емес, мен сізге айтқым келіп отыр. Екі қызға айтарым. Жарайсыздар, жақсы әдем сөйлесіп. Бірақ Абдулла осы екі қызға ұнайтын қылық жасаған екен. Өзінен 15 жас әйел алу ол әйелге ұнайтын нәрсе өзі жалпы. Біздің қоғамда осында отырып қалған. Айтын ғой, әйелдер ұнайтын сөз жасапсың маған. Ұлтқа ұнайтын нәрсе жасамаған, десіп әйелге ұнайтын нәрсе жасаған. Мен бір нәрсе айтайын, сенің екі бала, ол сенің балаң емес. Ескертіп қояйын. Неге олай айтып жатырсыз? Мен сізге тыңдаңыз, мен соңына дейін сөйлейін. Мен сізге екі бала, екі баланың әкесі бар таптырған. Тұратыңыз. Екі баланың әкесі бар таптырған. Мен таптырған. Сен баққаны боласың. Тұратыңыз. Мен мысалға жаңа анаңыз. Сіз мына жерде осы жерде қателесесіз. Жоқ. Осы жерде сіз қателесесіз. Тұратыңыз. Мен сізге бірнеге айтайын. Ол кісі осыда мен айтайын.
Отец не тот, кто делает, отец, кто воспитывает. Вот этот я. Он да. В общем, болды бетінен жарып қасынан алай. Сөнеге жаңа отырып айтты. Басты қонағымыз Қанаткүлді шақырайық. Қанаткүл бүгін біздің студиямызға арнайы келіп отыр. Қанаткүл, көп деген пікірлер айтылып жатыр. Инстаграмда да пікірлер қаптап жатыр. Біздің редакторлар солардың барлығын жинапты. Экранға назар аударайық, одан кейін тақырыбымызды жалғастырамыз. Ешкімге қарамаймын емес, ешкімге қаратпайды сені. Мойындап қой. Не, жас қыз құрып қалды ма екен? Шешеңдей адамдан нең бар? Кейін өкінесің. Қыз сындыра алмайтын жігіттің тірлігі. Өзінің баласына жігітке тұрмысқа шығып алған мына келіншекте ұят бар ма, жоқ па? Қандай ауыр сөздер, мен сізді түсінемін. Сіздің мұнда келуіңіз мен үшін ерлік. Батылғысы бір айтылған сөздерге жауап қайтара аласыз ба? Қайтарып көріңізші. Жауап қайтара аламын. Себебі көп деген қыздар бар, семьяны бұзады, тоқалық тиіп алады. Мен ондай жасаған жоқпын. Мен біреуін ойнас болған жоқпын, біреуді семьяны бұзған жоқпын. Ар әйел өзі бақытты болу, лайықты. Қандай болса, как она делает, как она строит свою жизнь. Других это не касается. Есть такие слова. Не судите, да не судимы будете. Сарапшылар, сіздердің біздің басты кейіпкерімізге сауалдарыңыз бар ма? Өзі жоқта көп сын айтылды сіздердің тараптарыңыздан. Я сұрайын деп, екі баланың әкесі қайда? Он для нас не существует. Міне, біздің қоғамның ең сорлы қасіреті бала тапқан баласының әкесін мойындамайды. Для нас не существует деген сөз бола ма? Дұрыс, өйткені ол тастап кеткен. Мен сізге айтайын, түптің түбінде сол екі бала әкесін табады. Ананың баласы болып есептелінбейді. Ол ше уже как 4 года уже хабарласпайды, неғымайды. Себебі кінә кімнен ал? Кінә? Кінә кімнен? Кінә бір жақты болуы мүмкін емес. Кінә бір жақты болуы мүмкін емес, шаруа. Мен соны айтайын деп тұрмын. Кінә бір жақты болуы мүмкін емес. Кінә кімнен мысалға? Жоқ, себебі кездестік, не қылды, сезім болды. Бірақ ол айтты, мен сен сияқты қызға үйлене алмаймын. Қандай қызға сонда дедім? Сіз үйленбей таптыңыз ба не баланы? Жоқ, біз алдымен кездестік, не қылдық, үйлене алмаймын деді. Себебі ол айтты, оқу бітірген, жұмыс істейтін, самостоятельный қыз ешқашан үйде келін болып отыра алмайды деп. Мен әкем шешем сені қабылдай алмайды деді. Хорошо дедім. Тогда оставь меня в покое, дедім. Бірақ ол айтты, екі баланы, ол кезде егіз болатын білген жоқ. Алдып таста, деді. Сонда қалай сөз тиеді ауыр. Мысалы, мен қанша жыл армандап жүрген. Мысалы, өзім марқұм шешем айтатын. Не лаж болса, өз үшін туал. Себебі осы әлеуметтік жағдайда, мысалы, көп деген әйел карьера деп, балада көрмейді, сүймейтіндер бар. А мен, мысалы, мен өкінбеймін екі бала тапқанына. Абдулла, кішкентай балақайлармен қарым қатынасыңыз қалай? Қаншада балаларым? Қарым қатынасым 8 жаста. Қарым қатынасым өте жақсы. 8 жастағы баламен. 8 жастағы балалар. Бір жағынан да түсінуге болатын шығар, ағаның айтып отырғанын, өйткені анасына деген бір қызғаныш сезімі де болуы мүмкін. Сіз мысалға отбасына келген кезде сізді қалай қабылдады? Ең қиыны осында шығар бәлкім. Жақсы қабылдады, қызғаныш жоқ, сондай. Қанаткүл ханым, мен сізді құттықтайын деп отырмын. Мына жерде еркектер сізге шабуыл жасап жатыр, бірақ білесіз ғой, әкенің жақындығы жездедей. Сіз туған әке болмаса да, бірақ нағыз әке, бір балажан еркекті тауып алыпсыз. Сонда мен ойлаймын, ол сіз ана таразыға есептегеніңізде, мына жігіт сіздің балдарыңызға, балапандарыңызға қандай көзбен қарайды екен? Балапан жүгіріп шықты ма бұл кісі келгенде? Жүгіріп шықпады ма? Сонда шешкен шығарсыз. Мен ойлаймын, жаңа гримерныйда отырып естіп қалдым. Сіздің күйеуіңіз қазір балдардың мектебіне жиналысына барады екен. Ол деген героизм. Не дегенде біздің мектепте еркектер мектепке ата-аналар жиналысына барды деген ол жоқтың қасы. Сондықтан сіз қона беріңіз, өте жақсы бір әкені тауып алыпсыз. Ертең балдарыңыз осындай отбасылар көбейсін деп дәріптеп жатсыз ба, білмедім. Қолдап жатсыздар бағанан бері. Мен сіздің сөзіңізді жалпы кейіпкерлер кіргенде де қол шапалақтап бір қаһарман кіргендей біздер айналайын. Қазақтар, неге олдар майдаланып бара жатырмыз? Неге шапалақтамасқа? Неге олардың сонда немене? Жас айырмашылығын ма? Тоқтар Әубәкіровтер дәріптейік, Қанат Исламды дәріптейік, басқа да батыр балдарымыз дәріптейік. Біз
Қазір қоғамда майданып бара жатырмыз. Махаббат жасқа қарамайды дейді. Махалды да махал қып дұрыстап қолдана білейік. Естен кеш жақсы дейді. Кеш не үшін жақсы? Ұрыларға жақсы. Ұрлық істеу үшін кеш. Махаббат жасқа қарамайды дейді. Қандай менің түсінігімше махаббат жасқа қарамайды деген ол бойдақ жігіттердің көп болғаны жақсы ма? 20 жас үлкенмен сіз кәрі қызды шатастырмаңыз. Басқа да үлкендерге айтылмаз ол менің түсінігімше махаббат жасқа қарамайды деген ол. Отыздасың ба, елудесің ба? Не үшін бақытты болмасқа айтыңызшы? Не үшін әйел адам бақытты болмасқа? Сіздің күйеуіңіз бар ма? Кешіріңіз осы. Қанша жас үлкен ба сіздің кіші ма? Ол неге маңызды? Менен үлкен. Білмеймін ғой, әйтеуір қолда отырсыз. Неге бақытты болмасқа? Неге 14 жас үлкен екенмін деп? Бақытты болсын. Мына осы отбасыға мен тиісіп жатқан жоқпын. Біз қоғамда осындай отбасылар неге дәріптеуге құмармыз? Ертең жастар жаппай осындай өзінен 20 жас, 10 жас үлкендерге үйленсін деген дәріптеу ма? Өзі жараса алсын, үйленсін неге? Содан кейін біз айналып кеп көрсетеміз, Инстаграмнан көрсетеміз. Өзі жараса үйленсін. Әйелдерге ұнайтын нәрсе. Әрине әйелдерге ұнайды бұл қазір. Әйелге еркекке де ұнайды. Сөзі жарасып тұрса, енді сіз ол сіз. Енді еркекке ұнап тұр, әйелді ұнатып тұр, баласымен қабылдап тұр. Енді не істеу керек? Бақытты семья. Болып бояусының келген ғой, енді той жасап тастаған екен. Арзан уақыт көрсетіп жатыр. Қатты айтсам кешірсін. Бірақ әйелдерге ұнайды деп жазып жатырмыз. Мына жерге қатты ұнап отыр. Жаңа айтты ғой. Содан кейін бар. Қоғамда дейді, 10 жас үлкен. Әрине, ұнамасқа бір келіншек өмірде адасты, балалы болды, орнын тапты. Неге қуанбас? Бір отбасы дүниеге келді, не үшін? Мынау ерлер қауымының саяхат сізден сұрағысы келіп тұрғаны. Егер 15 жас сізден кіші болса, егер 15 жас кіші, 20 жас болса, мен бас не қолымды қазір ұстап кететін едім. Көрдіңіз ба, барлығы. Мен айтып отырмын, әйелдердің арманы солда. Сол екен да, енді білдік, мен бұрын соңды ойламаппын. Енді соңғы ақпараттарға жүгінетін болсақ, батыс сарапшылар, сіздер де жақсы білесіздер, мысалға Макронның әйелінің, иә? Макронның әйелі өзінен 25 жас үлкен болып отыр. Макронды ойлап тапқан соң. Кім ол Макрон? Білмейсіз ба, кім ол? Жауап беріңіз. Ол Франция президенті. Мен бір нәрсе айтайыншы сізге, біз неғып Европаға еліктейміз, біз неғып батысқа құмарымыз, қазақтығың қайда? Мен дерек пен дәйектерді ғана айттым. Дәйегіңізді ұрдым ояқты мен, мысалы. Мен Европаға бармайым да, шақырса да. Мен ұлттығымыз қайда? Ұлттығымыз қайда? Қазақтың еркектігі қайда? Өнеге неғып еркек орын төмедете бересіңдер отырмау? Ұлттық жүйе. А вот тұрадыңыз. Еркектің жақсылығы тезіне деген не сөз ол? Неге баланы қуғызып, дөретіп тастап кетті? Еркектікке келетін болсақ, неге екі баланы тастап кетті? Екі баланы неге тастап кетті? Тоқтас, жаңа сұраққа жауап бер. Емі жердің дұрысына лайық. Енді кейіпкерлер. Сіз сөзді бөліп басыз қайтадан. Мен бір сұрақ қояйын деп едім, сөз бөліп кеттіңдер. Мен жаңа саған қойғанмын ол сұрақты. Сіздер сонша ашулысыздар. Мен саған айттым, екі баласы бар екен, баға батыр екенсін, жарайды, баға қой айналайын. Енді болашақта қымбатты көрермендер, кешіріңіздер. Осындай дау кезінде адамдар егер бір-бірін естімесе, бір-бірін сыйламаса, бағдарламаны жүргізу немесе сұрақ алу, жауап алу мүмкін емес. Сондықтан да біз қазір жарнамалық үзілісте. Денсаулық позволяет. Керек осы. Кетеміз. Енді бүгін айтамыз ба? Денсаулық. Өзінен 14 жас кіші жігітке тұрмысқа шыққан келіншектің алдын ала құрған жоспары. 44 жастағы келіншекті жар етіп алған жас жігіт бұл қадамға не үшін барды? Ал өзінен 13 жас кіші қызға үйленген жігіт кәмелетке толмаған қызды алған үшін жауапқа тартыла ма? Махаббат жасқа қарамайды деп отбасын құрған жұптар астарлы ақиқатта. Ол мені ұрсады, егер мен арықтайтын. Еркектер әлсіз әлсіз дейді. Баждан етіп сөз қайтарған әйелдерді жағынан тартып жүрмесең, кейде... Биологиялық әкесін білесің ғой. Оның генетикалық өрімін білесің ба? Қазақ жылқында шежіресін бір нәрселерін білу керек. Ертең өзінің туысқанына үйлендіріп қойып, одан ары қарай жүрмейсің ба деп атыр. Бұл астарлы ақиқат бағдарламасы. Менің сұрағым екеуіңізге де. Біздің негізгі тақырыбымыз ол махаббат. Көрдіңіз ба? Тыңдай білейік. Сондықтан екеуіңіздің сезіміңізге қайтып келсек. Сол махаббаттың шыңын, деңгейін тексеру үшін. Айттыңызшы, сіз бірінші, Абдулла. Сізге қазір өлім өмір десе. Сіз кеншегіңіз үшін өлімге дайынсыз ба? Дайынмын. Сіз дайынсыз. Ал сіздікі
Айтыңызшы, мына жерде күйеуіңіз тұрады, мына жерде екі балапаныңыз тұрады. Кім үшін өміріңізді беруге дайынсыз? Күйеуіңіз үшін. Міне осы сіздер, мен ойлаймын, үш бақырауық шовинист еркектер. Сіз солай жауап бере алмайсыздар. Қалай деп, қалай сонда балам үшін өмірімді қимаймын, күйеуім үшін өмірімді қиямын дейсіз бе? Біз қазір махаббат үлкен боп тұр ғой, жол үлкен махаббаттың жолы не болады? Қарай деп махаббат. Жаңа бір Анна ханым сіз жаман айттыңыз, мен сізге бір нәрсе айтайын. Бақырып атсыз, сонда мен де күмән. Мен сізге, менің ақыр сөйлегенім осы. Мен жақта сіздерде рахат бар ма? Менің осы сөйлегенім осы. Болса, Абдуллаға ұқсап бақырмай отыратын едіңіз. Мәдениетті жоғалтпай сөйлейтін едіңіз. Рахат болса дейсіз бе? Я белден төмен жақта. Құдайға шүкір, келіншегімнен рахатым бар, екі балам бар. Қанатгүл, сіз өзіңіз туралы айтып беріңізші маған. Сіз қай жерде жұмыс істейсіз? Махаббат сен әлі тірімен деген әңгіме айту керек қой. Мен балабақшада жұмыс істеймін. Балабақшада жұмыс істейсіз. Көп уақыт болды ма балалармен жұмыс жасап жатқаныңызға? 7 жыл. Оның алдында математика сабағына жоғары класта беретінмін, мектепте істегенмін. Математикадан. Кейіннен сіздер жас жігіттер осындай балапанды, екі балапанды сүйгеннен кейін барып уже балабақшаға ауыстым жұмыс орнына. Себебі иә, балаларды беру керек, балаларға жақындау болу керек, не қылу керек, себебі садикке апару керек, не қылу керек, мына жақта жұмысты жасау керек. Көбінесе мысалы осы 7 жылда мен өзім өмірімді жұмысқа арнадым. Қанаткүл, енді менде бір ұсыныс бар. Көрдіңіз ба, маған Алматыда келетін менің клиенттерім, ол түріне қарасаңыз 10 жыл ма, 15 жыл ма ешқашан білінбейді. Сіздің тек бетіңізді алатын болса, ол да білінбейді. Бірақ қазір өзіңізге бір ай, екі ай, үш ай бересіз бе? Өзіңіздің формаңызды ретке келтіріп, сонда бір жігіттің қасында жіп-жіңішке талдай болып жүруге. Қалайсыз? Абдуллаға бәлкім ондай ол керек те емес шығар. Көрдіңіз бе, сіздер қазір қатты таяқ жеп жатырсыздар, мен жаным ашып тұр. Сол ендігіде сол кентаудың өзінде таяқ жемеу үшін мынандайлардың бәрін алып жауып қойыңыз. Ол мені ұрсады, егер мен арықтайтын еркектер әлсіз әлсіз дейді. Баждаң баждаң айтып сөз қайтарған әйелдерді жағымен тартып жүрмесең кейде. Сіздің қазір кетіп жатқаныңыз әлсіздікті білдіреді. Ол сіздің қазір кетіп жатқаныңыз әлсіздікті білдіреді. Егер сынға, сұрақтарға жауап бере аламын десең, сонда отырыңыз. Не себепті шын айтқан кезде маған түсініксіз болып тұр. Атыңмен аламын. Енді алайын. Бізді тосып тұр. Қазір мақтап Абдулланың рухын аспанға шығаруға да болады. Боқтап табанға таптауға да болады. Сондықтан мен генетический өремді айтып отырмын. Ертең балаңыздың болашағы. Ертең сіз білесіз ба қай жерден тапқаныңыз ол баланы? Білесіз ғой. Екі баламды ма? Ой. Білем. Вот сол жағына енді шын мәнінде бұл насихаттайтын нәрсе емес. Болмағаны керек еді. Әкесіз балалар болмағаны, шешесіз балалар болмағаны қазаққа керек еді. Бірақ енді болып қалғаннан кейін болған нәрсені болған жерден үзуге болмайды. Оның ар жағына да қадағалау керек. Сіздің немереңіздің салауатты сау болғанын қалайтын шығарсыз. Енді қазір өзіңіздің бақытыңыз үшін өмір сүріп отырсыз ғой шын мәнінде. Балаға әке таптыңыз, өзіңізге жар таптыңыз. Ертең немереңіздің де бақытты болғанын қалайтын шығарсыз. Өзіңіздің балаларыңыздан туған. Сауалыңызды қойыңызшы, мен түсінбедім. Сауалым сол. Ертең мына кісінің жаңағы биологиялық әкесін білесіз ғой. Оның генетикалық өрімін білесіз ба? Қазақ жігітінің шежіресін, бір нәрселерін білу керек. Ертең өзінің туысқанына үйлендіріп қойып, одан ары қарай жүрмейсіз ба деп атам. Білемін деп тұр ғой, жарайды. Білемін, өз уақыты келеді, өз айтады. Негізінде жаңағы былай қарағанда өте басқа тақырып болуы мүмкін, ал шын мәнінде болашақта алдыңызда шығатын нәрсе осы. Неге қазір біз 15 жасында тұрмыс құрған Балнұр есімді қарындасымызды шақырайық. Оның күйеуі, егер мен қателеспесем, өзінен бірнеше жас үлкен. Едәуір. Қазір өзінен сұрап білеміз. Балнұр, келе қойыңыз. Ой, Балнұр, қандай әдемісіз. Сәлеметсіз бе? Отырыңыз. Балнұр, жасыңыз қаншада? 18-де. 18-де, керемет. Тұрмысқа қашан шықтыңыз? 16 жасында. Күйеуіңіз жөнінде айтып бересіз бе? Күйеуіңіз сізден үлкен, иә? Күйеуім өзінен 12 жас үлкен. 12 жас үлкен. Оның демек жасы қазір? Қазір 30-да. 30-да. Махаббатпен қосылдыңыз ба? Мен сарапшыларымыздың барлығы сұрап, біз қойып жатыр әріптестеріңізге осындай сауалды. Иә, біз махаббатпен қосылдық. Бізде осының алғашқы махаббатыңыз шығар? Алғашқы махаббатым. Алғашқы рет біз 15 жасында таныстық. Бірімізбен 15 жасында таныстық. Біз ағалы қарындас ретінде араласып жүрдік. Сонымен уақыт өте келе бірін бірімізді жақсы көретінімізді түсіндік. Көбінесе маған ақылдарын үйретіп, ақылын үйретіп,
мен білмейтін жақтарымды үйретіп, түсіндіріп, жүріп, маған мотивация жақсы беріп жүрді. Сол жағынан мен өзім ойлайтын, егер менің өмірі жолдасым болса, мен ешқашан өмірде қателеспеймін. Осы адаммен тұрмысқа шықсам, мен ешқашан қателеспеймін бұл өмірде деген сияқты өзімде ой болды. Кішкентай кезіңізде өзіңіз армандадыңыз ба, күйеуім мынандай болсын екен деп, психологиялық портретін сурет өзіңіздің көз алдыңызға салып? Мен өзім армандайтын жолдасым өзінен бірнеше жас үлкен болсын деп. Себебі мен жолдасымның айтқанымен жүремін қазіргі кезде. Ақылын тыңдаймын, бірге кейде ақылдасаңыз, мен де ақылымды сұрайды. Атанам не деді бұл одаққа? Атанам ешқандай қарсылық білдірген жоқ. Бірден. Мен анамнан рұқсат сұрадым. Сіз 16-дасыз ғой әлі, кәмелетке жетпегенсіз ғой. Иә, анашымнан рұқсат сұрадым, себебі мен анамда ерте тұрмысқа шыққан. Оны мен отбасым құптайды. Ұяда не көрсең ұшқанда өліп кеттіңіз. Сондай болып тұр. Ол жағынан таңғаларлық үш жеңеші жоқ, потому что бізде ата-бабамыздан келе жатқан салт, 13 жасында да тұрмысқа шыққан кезінде, оған қарағанда мен жасым едәуір жақсырақ деп ойлаймын. Мен ешқандай өкінішім жоқ. Мен мақтан тұтамын. Әкеңіз ше, әкеңіз үлкен ба? Әкем. Ей, азамат, айналайын. Осыңызға қол соғу керек қой. Анам рызашылығын бергенен кейін әкемде жәймен келісе бастады. Басында сәл қарсылық білдірді, бірақ уақыт өте келе бәрін жақсы жағынан түсініп, анамның арқасында рызашылығын алдық. Әкеңіз неше жас үлкен шешеңізден? Жасы бірдей. Сіздің ағаларыңыз сізден неше жас үлкен? Ағам 10 жас үлкен. Ағам 90 жылғы, мен анаммен, анамның өзі 17 жасында қырсақ көтерген. Күйеуіңіз бен ағаңыз бір-біріне ұқсас па? Мінезі, түрі, тағы бір жерлері? Міне жағынан шамалы ұқсас. Біз оны психоанализде тасымалдау дейміз. Ағасына деген сыйластық, ағасына деген махаббат, ағасына ұқсаған, ағасының қолдасына өтеді, тасымалдайды. Сіздің мынау отбасыға деген көзқарасыңызды естісем деп едім. Менің қанаттылды мұнда бақыт үшін күрескеніне көпшілік айыптап жатыр. Сіз қалай ойлайсыз? Мен өзімнің жолдасымды өзімнен кіші болғанын қаламас едім. Неге? Мен ол пікірімнен ешқашан ауыспаймын. Сол қалыпта қаламын. Махаббат жасқа қарауы тиіс пе? Бұл сауалға жарнамадан соң жауап беруге талпынып көреміз. Өзінен 14 жас кіші жігітке тұрмысқа шыққан келіншектің алдын ала құрған жоспары. 44 жастағы келіншекті жар етіп алған жас жігіт бұл қадамға не үшін барды? Ал өзінен 13 жас кіші қызға үйленген жігіт кәмелетке толмаған қызды алған үшін жауапқа тартыла ма? Махаббат жасқа қарамайды деп отбасын құрған жұптар астарлы ақиқатта. Қазақта сөз бар, елуге келген еркек қыз алады, елудегі қызды кім алады дейді. Міне еркек әдемі жарасып тұр, қараш. Енді мына кісілерге қарасам, мен ешқандай жарасымдылық көріп тұрған жоқпын. Жаңағы сұрағыңыз өте адамның көңіліне келетін сұрақ екен, Анна ханым. Сіздің үйде екі қайныңыз бар, Құдай сақтасын. Психолог тыңдағым келеді, бірақ оған сұрақтарын бәріне қарсымын. Бәріне қарсымын, дұрыс емес сұрақ қойдым. Балнұрдың күйеуі Болатбек Өтегенов мырза бүгін студиямызға ол да келіп отыр. Қарсы алайық. Болатбек, сәлеметсіз бе? Түрлетіңіз, қуаныштымын, келгеніңізге көп рахмет. Бұл жерде ешқандай жас айырмашылығы, үлкендігі білінбейді, ешқандай. Бірден біздің басты кейіпкерлерімізге көшсек. Қазақта сөз бар, елуге келген еркек қыз алады, елудегі қызды кім алады дейді. Міне еркек әдемі жарасып тұр, қараш. Анық жараспай тұр, шулап отырмыз. Әйелдерге оннан нәрсе, әйелге ұнайтын қылық жасап отырсың сен, жаным ау, бауырым ау. Нағыз азамат, затоз, нағыз азамат. Жаңа ана, Анна ханым отыр, ұядан не көрсеңіз, ұшқанда сіздің қолыңызда осында ерлік келер меді, келмейді. Көргенді қыз екен. Маған қарсы балаңызға сөз берейші, иә? Болатбек мырза, қазір Абдулла мен Қанаткүлге бір әсінді айтылып жатыр. Жұп жарасымсыз деген сыңайлы.
Біздерге кесек, мына жерде басқа кісілерге кесек жарасымды сияқты. Енді мына кісілерге қарасам, мен ешқандай жарасымдылық көріп тұрған жоқпын. Өйткені мен біздің арамызда мысалы сезім бар. Мысалға, ол ақыл. А оларды да бар сезім. А ол кісілерде бар болатынына мен сенбеймін мысалға. Енді ол. Ай, ұтылдыңыз, ұтылдыңыз, жігітім, ұтылдыңыз. Сонда іші тар адам екенсіз. Неге сіздегі бар сезім неге ода болмас екен? Қалай шытар адам? Мен мысалға, бәріміз ұтылып отырмыз. Еркектер ұтылыстамыз қазір. Бұл кісілер ұтып отыр, екі жеп биге шығып отыр. Біріншіден айтайын тыңдағы күнім. Сенің саған ешкімшінен айтпайды, менің де жолдасым өзімен 13 жас кіші. Сіздің кеншеңіз 18-ге енді келіп отыр. Енді біздің заңдылық қалада тұратын болсаңыздар, түнгі клубқа барғысы келеді, анандай мынада киім кигісі келеді. Қалай қарайсыз соған? Тағы да Европаға барасыз. Түнгі клуб, Анна ханым, түнгі клуб, барасыз бірге анау мынау деп олай айтпай қояқ. Біз енді біздің қазақтың салтына жат нәрсе ол клуб, анау мынау деген нәрселер. Ол біз енді әрине қыдырсақ бірге қыдырамыз. Не жас болғаннан кейін кейінем дейді. Өзіңіз барып көрдіңіз ба түнгі клубқа? Ең болса бір рет бардыңыз ба? Мен түнгі клубқа барып көрген емеспін. Соның бәрігі өңкей қазақ ол жерде ешкім емеспін. Америкадан ешкім жоқ ол жерде. Өңкей қазақтар. Түнгі клубқа өзір есал қан сиетін дейтін. Байсыздығын біреу барады. Баратын адамдар бар емес, мен бармас едім. Бармайды мыналар, бармасын. Мен ойламаймын да ондай нәрсені. Менің қазір, менің тек қана мақсатым баламды өстіріп, мен көп балалы болып қазақтың санын көбейткім келеді. Әй, азамат. Болатбек, сіз әйеліңізді қалай еркелетесіз? Жанымды еркелетемін мысалға. Қандай гүлдер сыйлайды сіздің күйеуіңіз сізге? Қалай? Гүл қандай сыйлайды әдетте? Роза, ақ гүлдер. Роза сыйлайды ма? Жақсы, жиі сыйлайды ма? Соңғы рет қашан сыйлады? Соңғы рет 8-ші мартта. 8-ші наурызда, иә? Бір жыл өтті. Бір жыл өтті қалды 8-ші наурыз дегеніңізге. Енді ол жылы сөздердің өзі сыйлық болып келеді маған. Жарайды. Сыйлыққа ол гүл ғана жатпайды ғой, басқа да нәрселер жатады. Өте сауатты келіншек екен. Айтыңызшы, күйеуіңіз сізге бола еркелетіп айтатын үш сөзін қайталаңызшы осы жерде. Балапаным, жаным. Баламның анасы, балапанның анасы. Не, бізге Алла бұйырса, ұлымыз бар мысалға. Біз соның қызығы үшін арғартай күресеміз өмірмен. Болатбек мырза, егер сіздің мысалға тарихыңызға үңілетін болсақ, 4 жігіт бір отбасында тұрдыңыз сіз, иә? Иә, бізде... Сол кезде мысалға, Балнұрды алып келген кезде... Бізде енді анам дүниеден ерте өтті. Одан кейін әжем болды, ол кісі де дүниеден өткеннен кейін енді бір үйде кілең еркектер қалдық. Сол кезде Балнұр екеміз сөйлесіп жүргенбіз. Ол демек сіздің әкеңіз, сіз, иә, ініңіз солай ма? Кімде ол? Мен әкем, екі інім бар. Аха, әкеңіз мен екі інім бар. Аға қарындасы ретінде сөйлесіп жүрдік. Артынан бір-бірімізге жарасымды бола бастағаннан кейін мен сөз салдым. Енді Астанаға барып, сонда Балнұр 4 жігіт қана өмір сүріп жатқан шаңыраққа келген алғашқы келін болды. Басында барлығы оңай бола қойған жоқ, басында барлық қиыншылықтар болды. Бірақ та мен оған дайын болып бардым деп айта алмаймын. Себебі мен небәрі 16 жаста болдым, жас болдым, не дегенмен көп нәрсені біле бермейтінмін. Қаланың тұрмыстық салты мен ауылдың тұрмыстық салты екі бөлек екенін сол кезде түсіндім. Қайналарыңызбен қандай болды қарым қатынасыңыз? Қарым қатынасым өте жақсы. Өзімнің туған бауырымнан да. Қазірде бірге тұрасыздар ма? Иә. Жеңгенің бір саны қайнысыныкі дегенге қалайсыз? Оған екі қайны сізде. Ойландыңыз ба? Ол жағын жақсы қараймын. Себебі мен сіз 16 жасыңыз басында бірақ сіз жарайды, сіз түсіндіңіз. Сіз 30-ға келдіңіз. Сіз соны есіңізде бар ма? Ол бекерден бекер қазақтар ойлап тапқан жоқ қой. Екі бойдағы үйде жүрсе. Қорқпайсыз ба? Өзі жаптайсыз. Қорқатын несі бар? Бұл өзі бауырындай қарайды.
Өзім женгесі болғаннан кейін қорқатын несі бар. Сіз 16 жасыңызда үйлендім деп жатсыз. Колледжде оқыдым, одан жұмыстар жасадым. Мен ерте, барлығына ерте бейім болдым. Екен сіз кәмелет жасына толмай тұрмыс құрғансыз. Сіздің ата-аналарыңыз қалай сонда? Кәмелет жасы деген қай жас ол? 17 жас, 18 жас. А не қылады екен? 16 жас құрса не қылды? Бір жыл бұрын ерте құрса не қылды? Неге құр? Онда қай жерде бар кәмелет жасына толмаған бала? Онда тұрған ештеңке жоқ, онда тұрған ештеңке жоқ. Мен өзім не жаман? Сұрағыңыз өте адамның көңіліне келетін сұрақ екен. Ана Анна ханым, сіздің үйде екі қайныңыз бар. Құдай сақтасын. Бүкіл қоғамда бірталай бұзылған нәрсе бар шығар. Ол мен Болатбекті бауырымды танимын. Ол біз ол елдің бәрінен, қазақтың бәрінен тектілік жойылып кетті деп ойламаңыз. Қазақтың балалары әлі біледі, жеңгені жеңгедей, қарындасты қарындастай сыйлауды әлі біледі. Ондай сұрақтарды қоймаңыз жастарға. Әлі жаңадан 12-де бүргіл ашылып, өмірге жаңа қадам басып жатқан бұл жастар. Мен сіздің Балнұр деген келіншеңізге жаным ашып айтып отырмын. Мынандай нәрсе. Алла бұйыртса, ол да келіншек алады. Я олар бөлек тұру керек. Келіншек алады, мүмкін бөлек шығады. Мүмкін емес, бөлек шығарыңыз. Я ол өмірдің... Өзі біледі, төртеуі бір үйде тұрсын, төрт әйелімен. Ешкім ғой деп атқан жоқ. Ол бөлек шығатын, ол ақиқат, ол бөлек шығатын. Ол жағынан ойындамыз. Қазақ үйде 40 адам тұрған ғой, ешкім сізге демеген ғой. Балнұр ханым, сізде жазу бар ма? Жаңада келе жатқан жасты балаларға, бірдеме жазасыз ба? Психолог маманды тыңдайық осы. Мен психолог тыңдағым келеді, бірақ бәріне қарсымын. Дұрыс емес сұрақ қойылды. Дұрыс қойылды, сұрақ қойылды. Сіз қарсы болсаңыз, сіздің де пікіріңіз ескеріледі. Жоқ, ескерілгенде неге ана қызға өзіңіз ойлаңызшы, мен сізге сұрақ қойсам, үйде екі қайныңыз бар. Екі қайныңыздан қорықпайсыз ба деп сізге сұрақ қойсам, қалай қарайсыз? Енді білесіз бе, егер менің қызым, екі қызым бар Аллаға шүкір, иә, екі қызым келіп, әке менің өзімнің 15 жас үлкен жігітке ғашықпын, мен кетемін десе, қызымның бағын байламаймын. 15 жасында. 15 жас. 15 жасын айтасыз ба? Байламаймын. Бақытын тілеймін. Ал балам келіп, өзімнен 15 жас үлкен қатын алам десе, екі баласы бар. Кет деп үйден қуып жіберемін. Қызыңыздың жасы 15-те де басыр. Мына қыз, енді 15 жасар, енді неман, өмір көрмеген, қызықшылық көрмеген. Қалай бересің басқасын еді? Қызға не керек? Қызға қандай қызықшылықты айтып отырсыз? Қандай қызықшылық? Қызықшылықтарды ашып айтып отырсыз? Қызықшылықтың клуб бар. Өмір көрмеуі керек, қызықшылық оқу бітірмеуі керек. Жоқ, қанат көл. Қызықшылық санап беріңдерші маған. Қайсы қызықшылық? Сөзіңізді, ойыңызды құртып, свою самооценку, екінші, үшінші, айғалап атқан жоқ, мен ақыр сөйлеп отырмын. Мен бар ақыр сөйлегенім осы кезімен қалды. Тұрмысқа шықты, бала туды, болсы мен. Бала өмірге келгеннен кейінгі басты бақыты ана болу. Ана бақытын көру. Қыздың өмірге келгендегі бірінші мақсаты осы. Қызға міндет түрде жоғарғы оқу орнын бітіру, түнгі клубта қыдыру, кәлен шегіп жүру, ол қызға жақ дүние. Қыз ең бірінші ана болу бақытын ойлайды. Менің шешем 13 жасында біздің шаңырағымызға келген. 13 бала тапқан. Ал сол қандай бақытты ана? Өзіңіз ойлаңызшы. Біз осындай нәрсені ұмытпайықшы. Қыздың бірінші бақыт дүниесі ана болу. Ең бірінші арманы. Өмірдің қызығын көрмей деп атсыздар. Оның бәрі негізі жалған әңгіме. Біз өмірдің қызығын міне бірге көріп білатырмыз. Осының өзі қызық бізге. Нағыз өмірдің қызығы дегенді мен былай түсінемін. Отбасы, бақытты отбасы, балалы шағалы болу, сол баланың қызығын көру, тай-тай басқанын көру, нағыз бақыт, мен солды есептеймін. Бізбен бірге бағдарламамызды көріп отырған психодиагностик маман бар. Ол кісіден біздің кейіпкерлеріміз туралы пікірін білсек. Айгүл, қайырлы кеш, бізбен бірге байланысқа шықсаңыз, біздің кейіпкерлеріміз туралы қандай ой қалыптасты өзіңізде? Абдулла Мырза бірінші келгеннен бастап кейіпкер екі қолын аяғына
қойып отырды, на саусақтары ашық белгі ойын жеткізіп отыр, шындықты, шындықтының белгісі айтып отыр. Және де жанада айтып кетті ғой, қанаткүл кейіпкердің шындық сөзі ұласа да, қанша агрессиялық сұрақтар бері, бір эмоцияға берген жоқ, бір агрессиялық жауапта қайтырған жоқ, өз еркімен асықпай айтып отыр шындықтың белгісі. Және де жана бұл жерде қанаткүл байшар деп отыр. Бай емес, өйткені белгілі тұр, бұның жана қанаткүл кейіпкердің бойында тәкаппарлық мінез жоқ. Қарапайым кейіпкер екен білініп тұр. Екеуі шынайы махаббатпен үйленгені білініп тұр. Рахмет. Тағы да келесі жұпқа келетін болсақ, Балнұр. Балнұр өз еркінмен айтып отыр, өз еркінмен сөйлесіп отыр, өзіне дауыс ырғағы өте жай, жақсы ырғақты шығып отыр. Оның белгілері шынайы белгі махаббатпен өз еркінмен үйленгені білініп тұр. Және де жана бұл жерде Балнұр өте әкесін, папасын, әкесін өте сыйлайтын белгілі. Ол өзіне мақсат қойған, әкем сақты үлкен ақыл айтатын жігітке үйленем деген сондай мақсат қойған алына. Сол мақсатпен үйленіп отыр. Мен бұл жұптарға өте 100% шындықты айтып отқанын белгісін берер едім. Бақтарыңызға көптен көп рахмет. Бұл Астарлы ақиқат бағдарламасы болатын. Махаббаттарыңыз берік болсын, бақытты болыңыздар.